Мықтылары: Гарита Мальер, геология және қазбалар, мықты маман. Винсенто Санторио, жарғыш, грузин эмигрантының баласы. Одри Рамирес, қозғалтқыш жайлы бәрін біледі, өз ісінің маманы. Күнделікті алып келгенде осылар. Қайдан тапқан екен? Исландиядан. Айттым ғой, мен білдім. Бізге енді ақалай мақалайдың маманы керек. Жақсылап ойлан. Атаңның ізін басасың ба, әлде ары қарай пешіңді жаға бересің бе? Оны өзің шешесің. Бұл қалжың емес екен ғой. Оны енді түсіндің бе? Олай болса, мен жұмыстан шығуым керек. Әлде қашан, бүгін жұмыстан босадың. Рас па? Иә, батылырақ балам. Менің үйім, үй иесіне ескерту керек. Ескертілді. Менің киімдерім? Дайын. Менің кітаптарым? Қоймаға апарып қойдым. Ал менің мысығым ше? Мықты екен. Балаларға қалдырған сыйлығымыз мәңгі естелік деуші еді сенің атаң. Бұл күнделік атаңның саған қалдырып кеткен сыйлығы, Майло. Атлантида күтіп тұр, балам. Бұған не дейсің? Мен сізге керек адамдардың бірімін. Үмітіңізді ақтауға барынша тырысамын. Мен қатты-қатты қобалжып тұрмын. Шынымды айтсам, мен әлі де сене алмай тұрмын. Салат? Неге салат? Салат жемеген секілдім. Кешіріңіз, келгенім жайлы хабарлауым керек пе? Әрине, Тедж мырза. Бұл сөз бе? Саша Смикеш. Сөзіңіз аузыңызда. Тағы не боп қалды, Кекс? Арбамды тағы да қоқысқа толтырып қойыпсың ғой. Міне, қара. Күнзе, даршын, зімбір, тағы да күнзе. Бұл не деген сұмдық? Мынау тағы не? Бұл салат емес пе? Салат? Салат? Бақшада өсетін көкөніс. Адам ағзасына 4 түрлі тағам қажет. Менде оның бәрі бар. Бұршақ, бекон, виски, май.